Саламатсыздармы? Мен Ақтас кентінің номер 13-ші жалпы білім беретін мектептің қазақ тілі мен әдебиеті мұғалімі Темирова Рауза Қуанышевна. Мен бұл сіздерге 7-ші сыныпқа арналған жылқы ер қанаты тақырыбы бойынша сабағымды ұсынамын. Сурет бойынша сабағымызды болжап, сабақтың тақырыбын анықтайық. Суретте ненің бейнесі бейнеленген? Дұрыс, жылқы ер қанаты. Бүгінгі сабағымыздың оқу мақсаты тыңдалған мәтіннің негізгі мазмұнын түсіну, ақпараттың өзектілігін анықтау. Жылқы ер қанаты. Жаңа сөздермен танысып, оқып шығайық және сөздік дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Киелі жануар, священное животное, от бега, тот, кто готовит лошадей на скачки, ел қорғаған, защитник страны, жан серігі, лучший спутник, рент, оттенок, ажрату, различать, жиру, скакун, кисе, если одеться, киим, одежда, мынсе, если сесть, көлік, транспорт, жесе, если есть, тамақ, еда, іші, если пить, сусын, напиток. Келесі жұмыс түрі мәтінмен жұмыс. Жаңа сөздері бар сөйлемдерді мәтіннен оқып шығайық. Қазақ халқы жылқыны киелі жануар деп есептейді. Жылқы кисе киім, мінсе көлік, жесе тамақ, ішсе сусын болатын киелі тірліктің бірі. Жылқының жасы мен денсаулық жағдайын ат белгілер тісіне қарап ажыратады. Қазақ халқы жылқыны ең алдымен ел қорғаған ердің жан серігі деп дәріптеген. Басқа жануарларға қарағанда жылқы айналасын түрлі түсті реңкте көреді. Ал енді жылқының жүйріктігін сынайтын және жылқының қатысуымен болатын түрлі жарылыстар мен ойындар бар сөйлемдерді тауып оқып шығайық. Жылқының жүйріктігін сынайтын тай, жарыс, құнан бәйге, аламан бәйге сияқты сайыс түрлері халқымызбен бірге жасасып келеді. Ал көкпар, аударыспақ, ат үстіндегі тартыс, жамбы ату, қыз қуу, теңге ілу сияқты ойындар жылқының да, оған мінген жігіттің де мықтылығын анықтаған. Келесі жұмысымыз мәтінде келтірілген жылқы малының пайдасын диаграммаға түсіреміз. Жылқы мінсе көлік, жылқы жесе тамақ, жылқы ішсе сусын, жылқы кисе киім. Келесі тапсырмамыз сөздер мен сөз тіркестерінің мағынасына қарай сәйкестендіреміз. Мысалы, жылқы киелі жануар, жылқы кисе киім, жылқының жасын тісіне қарап ажыратады. Жылқыны ел қорғаған ердің жан серігі деп дәріптеген. Қобыландының тайбұрылы, ертөстіктің шалқұйрығы, алпамыстың байшұбары жылқы айналасын түрлі түсті реңкте көреді. Жылқының көзі түн ішінде жақсы көреді. Жылқының көру аумағы 360 градус. Енді сабағымызды қорытындылай келсек, мына сұрақтарға жауап берейік. Жылқының қандай пайдасы бар? Жылқы қандай түстерді ажырата алмайды? Қазақ халқында жылқының қатысуымен өтетін қандай ойындар бар? Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.